Картошка есть? Почем картошка? 100. Откуда привозят? Сартовая сагра. Міне, қол ұстатуға болмайды. Ып-ыстық. Маған мектепте оқыған ұнайды. Қандай пәндер ұнайды саған? Ана тілім, бал тілім, өзің барда шалқыдым, өз тілінде ән шырқап, тербелетіп балқыдым. Жаса бер, жаса, Қазақстан! Өскенде полиция. Полиция боласың. Керемет. Дұрыс. Ойыншықтарыңыз бар ма? Иә. Міне, осындай мектептер ауыл, мысалы, облыс орталығынан, аудан орталығынан алыс болса да, алшақтығы бар, бірақ мына іші де, сырты да жылы дейді ғой. Осы балаларды тартатын, ата аналарын тартатын. Оқушылары да, мұғалімдері де, қыздар командасы да, ерлер командасы да сайыс, нелерге, соревнованияларға, бәріне қатысып. Кешке қарай ауылдың ауыл тұрғындары келіп Иә. Ойнай ма? Ойнайды. Температурасы бар, жылы ұстайды, жақсы. По лекарствам решены проблемы или еще не до конца? В бесплатном лекарственном обеспечении здесь проблем нет. Диспансерное население все получают. Мынау тіршіліктің нәрі өзі жол, білім, сосын су. Енді былтыр жол әкелдіңіздер, оған рахмет, а бірақ су мәселесін шешіп беріңіздер. И самое главное у нас проблема – это вода. Наш КБМ был построен в 2001 году. Вода очень соленая. Сізден сұрайтынымыз сол бір ғана жол байланыс, Алтысаба ауылының тұрғындары атынан. Осы елге келіп, сол спорт секциясын ашсам деген ойым бар. Біздің басты міндетіміз – ол жастарға, балаларға жағдай жасау. Осындай кездесулер барлығымыз үшін пайдалы деп мен сенімдемін. Орынбасарларыма, басқарма басшыларына бірқатар тапсырмалар беремін, бірақ ең бастысы тиімді диалог құрылу керек.